Сыбайлас жемқорлықсыз адал кәсіп жүргізуді мемлекет башысы қадап айтты. Сала мамандарына бұл мәселенің алдын алу үшін нақты тапсырма берген. Осы мақсатта бүгін өңірге сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметінің превенция қызметінің башысы келіп, кәсіп иелерімен кездесті. Өңірде адал кәсіп ашып, нәсіпке кенелушілердің саны күннен күнге артып келеді. Бұл жемқорлықсыз болашақты қалыптастыруға сеп. Алайда ісін дөңгелетуде кейбір кәсіпкерлер кедергілерге тап болатында жиі кездеседі. Біздің аймақ өнеркәсіптік өңір. Елордалық мейман тұрғын үймен қамтамасыз ету, әлеуметтік сала және экологиялық бағытында іс жүргізуде бизнесмендер кедергілермен заң бұзушылықтарға тап болатынын айтады. Күнделікті өмірде, әсіресе бастама бизнес, бастама кәсіп қандай әкімшілік кедергілермен кездеседі. Қандай хабаратын тәуекелдер бар, сол мәселе қолдау үшін, осыны атқару үшін, әрі қарай осы кәсіпкерлердің арқасында өңірдегі дамуына байланысты, экономикасына байланысты тұрғын үйлердің өмірлеріне, халықтың несіне байланысты кәсіпті қолдау, өйткені кәсіптің дамуы ол елдің дамуымен тең болады. Агенттік кәсіпкерлік палата мен жергілікті атқару органдарымен қоян-қолтық жұмыс атқармақ. Басты мақсат парақорлықсыз, ашық әрі таза кәсіп жүргізіп қолдау білдіру. Бизнестің дамуына кедергі келтіретін тәуекелдерді болдырмау мақсатында алдын алу жұмыстарына ерекше назар аударылады. Былтырдан бастап біздің агенттік осы елдегі әр өңірдегі қандай осы өмірлеріне байланысты халықтың кәсіптік өмірлеріне байланысты тәуекелдер бар, байланысқа байланысты. Соған карта құрып, сол картамен бірлесіп, жергілікті әкімшіліктің органдарымен бірлесіп, сол картада енгізген су мәселесі, тұрғын үй мәселесі, жер, экология мәселелеріне көңіл аударып, жоспар түрінде қадам-қадам жұмысты атқарып жатырмыз. Агенттік үш бағытта жүйелі жұмыс жүргізуді көздеп отыр. Жиын барысында басты тетіктер айтылды. Енді тұжырымдамалық шаралар жүргізілмек. Кәсіпкерлікті қолдап, заңсыз бизнеске жол бермеу жұмысы күшейетін болады. Сондай-ақ кәсіпкердің ісіне заңсыз араласатын іс-әрекетін алдын алатын тетіктері енгізу бойынша жұмыс атқарылмақ. Әйгерім Тоқпанқызы, Айбек Ғазиз, Ертіс ақпарат.